Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге таң шуақты болсын деп тілейміз. Эфирде қайырлы таң, Ақтөбе ақпарат сазы бағдарламасы. Қымбатты көрермен, енді дәл осы тұста қонақжай студиямызға келіп жайғасқан мейманымыз бар. Ендеше қонағымызбен танысып өтейік. Халықаралық журналистер одағының мүшесі, жас әдебиет зерттеушісі, iBookU қалалық кітап талдау клубының тұрақты қатысушысы Сабырғалиев Нұрлыбек Мұсағалиұлы келіп отыр. Қош келдіңіз. Рахмет. Қайырлы таң. Керемет. Нұрбек Мырза, енді өзіңізбен таныстық ретінде бастасақ, жалпы қазіргі таңда немен айналысып жатырсыз? Және мына iBookU қалалық кітап талдау клубы жайында айта өтсеңіз. Біріншіден баршаларыңызға қайырлы таң. Осы бүгінгі сұхбатқа шақырғандарыңызға көп-көп рахмет, өте қуаныштым. Енді мен өзімнің есімім Сабырғалиев Нұрлыбек Мұсағалиұлы. Қазіргі уақытта енді белгілі бір мұғалім деген секілді шығармашылық салада жұмыс жасап жүрген жоқпын. Шығармашылық сала мен үшін қосымша. Өзім Ақтөбе ферроқорытпа зауытында қалыптаушы болып жұмыс жасаймын. Енді iBookU кітап талдау клубы бұл Айдана Аманжанқызы деген осы әріптесіміздің, қарындасымыздың бастауымен құрылған сондай бір клуб. Ай сайын тұрақты түрде өтеді және де айына бір рет бір кітапты бәріміз талқылап талдаймыз. Айына бір кітап беріліп отырады, соны оқып көрерменге таныстырамыз. Жалпы енді қазіргі мамандығымыз басқа деп жатырсыз, иә? Шығармашылықтан мүлде алыс бөлек мамандықта екенсіз, иә? Енді жалпы өлеңге, осы әдебиетке жақындауыңызға не себеп болды? Әрбір бала кішкентай кезінде ақ киім денелі ақсақал деп абаймен танысқан шығар. Шыны керек. Енді поэзия деген кезде, жалпы әдебиет деген кезде біріншіден айтатын өзімнің әкемнің қаннан тараған қан арқылы берілген қасиет шығар деп ойлаймын. Анам да кезінде Ботагөз романын жастанып жүріп оқыған. Әкем журналистер одағының мүшесі, журналистикамен шұғылданады әкем. Өзімде құтта кезімнен бастап сол Абай арқылы, Мұқағали арқылы, Қадыр Мырза Әли аталарымыз арқылы өлеңдерін оқу арқылы поэзияға махаббатым ашылды. Өте тамаша. Жас зерттеуші ретінде таныстырдық қой, әдебиет зерттеушісіз. Бүгінгі қазақ әдебиетінің ахуалы туралы сөз қозғасақ, қазақ әдебиетіне берер бағаңыз қандай бүгінгі? Қазіргі уақытта қазақ әдебиетіне берер бағам жоғары деңгейде деуге болады. Себебі жастарымыздың әсіресе бірақ поэзия жанрында, проза жанрында көптеп қалам тербеуі қуантады. Әсіресе прозадан гөрі поэзияға. Себебі поэзия прозамен салыстырған кезде жеңіл ғой. Өз ойыңды ақындық шеберлікпен, ұйқаспен, ырғақпен келтіргеннен кейін көп жастарымыз поэзияға Мұқағалиды оқыған шығар мүмкін. Қазіргі заманның Абайы Мұқағалиды оқып, шабыттанып, көп өлең шығарғаннан кейін көптеген жас ақындардың поэзия тақырыбындағы өлеңдерін оқып, қатты қуанамын. Осы тұста өзіңіз қандай ақын жазушыларды оқисыз, сусындайсыз? Өзіміздің Ақтөбеден шыққан ақындар бар. Жалпы поэзия деген кезде мен өзім өлеңдерді жаттап арнайы санын толтырмаймын. Дегенмен оқып шыққаннан кейін әсерімді сол жерде қағазға жазып, сыни пікірімді немесе мақтауымды, даттауымды жазамын. Қалқаман Сарин өте жақсы оқимын, Қалқаман Сарин өзге де ақын жазушылар. Бірақ шыны керек, қазіргі уақытта жазушыларды оқығанға қарағанда бұрынғы Мұқағали, Қадырларды кітап сөйлемге тұрғаннан кейін қолыма алып оқи беремін, оқи беремін. Ерекше бір татама. Және бір ол кісілер енді бір қазақы өлеңнің бір иісі қалған бір сондай сияқты сезіледі. Қазіргі уақытта Қадыр Мұқағали секілді ақындар Елшат Қайболдин деген ақын ағамыз бар, Шұбарқұдық жерінен тумасы деп ойлаймын. Егер қателеспесем, сол кісі, мысалға, қазіргі заманның Мұқағали дер едім, ол кісін де көп оқимын. Дегенмен, Мұқағалидің өзіне, Қадыр ағаларымызға бір дәл соның деңгейіндегі ақындар менше жоқ деп ойлаймын. Енді жалпы кітап талдау деген мәселе келсек, жалпы сіздер енді айына бір кітаптан талдау отырамыз дейсіздер. Біздің қалалық тұрғындар, мысалы, осы iBookU қалалық кітап талдау клубына қызықса, қалай қосылса болады, немесе қалай сіздерді жалпы кітап талдағандарыңызды көрсек болады? Инстаграм парақшада iBookU деген желі бар, әлеуметтік желіге кірсе болады, парақшамыз бар. Екіншіден сол парақшаға жазатын болса, арнайы Айдана Аманжанқызымен тікелей тілдеседі.
сол кісі арқылы кіруге болады. Кітап талқылаушы жастар көп пе? Осы бір салаға. Өте көп. Қай жылдан бастап осы бір істі қолға алдыңыздар және де қанша уақыт өтті? Бұл 6-шы жылға кетіп бара жатыр. Жалпы 6-шы жыл, 5 жыл орыс бағытында ашылған негізі бұл. Қазақтарда, орыстарда сол топта қазақша орысша кітапты талдап жүрді. Бірақ бәтін келе өзімше қазаққа бір топ ашайық деп, бір жыл бұрын ұсыныс пікір тастап, өзім бастап, өзгелерді қостап ашылған болатын, бір жылдың жүзі болып қалды. Жалпы кітаптардың талдау, қандай кітаптарды ұсынасыздар? Өздеріңіз ұсынасыздар ғой, кітапты келушілерге? Кітаптарды өзіміз ұсынамыз, мысалға 10 адам жиналып кітап талдаса, сол 10 адам 10 түрлі шығарманы ортаға салады. Кейін өзіміздің көңілімізден шыққан ақылдаса отырып бір кітап таңдаймыз да, соны ұсынамыз. Қазақ әдебиеті, шетел әдебиеті? Иә, қазақ әдебиеті, шетел әдебиеті, кезекпен кезек. Мысалға соңғы берілген кітап Қаржаубай Омарұлының әке деген повесін алдық, соны талдадық. Енді өзіңіз көріп жатқан шығарсыз, әлеуметтік желіде бір жас жігіт енді бір Мұқағали атамыздың өлеңін сыннан айтамын деп енді өзі де сынға ұшырап қалды. Жалпы сын деген дүние қазір керек деп ойлайсыз ба? Білесіз бе, мен соны көріп оқып қатты таңғалдым. Мұқағали аталарымыз сынның тезінен өтіп кеткен ақындар. Оларға қазіргі уақытта ол кісінің өлеңдерін оқып сын айту орынсыз, тіпті ақымақтық дер едім. Қазіргі уақытта Мұқағали Мақатаевқа баға берем деп талпынудың қажеті жоқ. Мұқағали өзінің орнын алды. Тұманбай Молдағалиев замандас болды ол кісімен. Тұманбай ағамызға Мұқағали жайлы не айтасың деген кезде, көбісі мен Мұқағали Мақатаевтың поэзиядағы орны туралы көп сұрайды. Бірақ ол кісінің орны, өз орны бар, орны қойылған деп айтқан болатын. Сол себепті оған қазіргі уақытта сын айту бір артық. Сынның да өзінің орны бар. Егер де сіз әр нәрсені өз орнымен қолданбасаңыз, ұятқа қаласыз. Осы бір тұста жаңа айтып кеттіңіз ғой, қазіргі ақын жазушылар атап айтқанда Қалқаман Сәренді оқысам да Мұқағали жаныма жақын деп. Енді бүгінгі қазақ поэзиясы мен кешегі қазақ поэзиясын салыстырайықшы. Зерттеуші ретінде, сыншы, рецензент ретінде қандай пікір білдіресіз? Жалпы шыны керек, әр дәуірдің өзіндік мағжаны, әр дәуірдің өзіндік Абай Мұқағали болады. Өзіміз кішкентай кезімізден бастап, баланың көңілімен Мұқағали мен Абайды жүрегімізге жақын алғаннан кейін, бейне бір қанша жерден бір мықтымын деп бір ақындар шығып ортаға өлең оқыса да, жүрек түрінен орын алғаннан кейін қызғаныш па, әлде қимастық па, бір Мұқағалидан да мықты бір ақын шықты деп айта алмайсыз. Дегенмен Мұқағалидің деңгейіне енді жетіп қалады ау, көп ізденсе, көп оқыса, Иншат ағамыз мысалға, әлі де көп ізденіп әдеби саласында еңбек етсе, әлі де көңіл көншітетін шығармалар дүниеге келеді деп ойлаймын. Әдебиетке құштарлық әкенің қанынан дарыды дедіңіз. Осы тұста өзіңіз басқа салада жүрсіз, дегенмен де әдебиетке деген қызығушылыққа бос уақытты қалай табасыз? Бүгінде бос уақытым жоқ, 24 сағат жетпейді деген жастар көп қой. Жалпы біріншіден кітап оқу үшін бос уақыттың қажеті жоқ. Көбісі ойлайды, мен бос уақытымда кітап оқимын деп. Ол кітап оқу бос уақытқа жатқызуға болмайды оны. Бос уақыт ол өлең тыңдау, саяхаттау, серуендеу, анда мында барып қыдыру деген секілді нәрселерді бос уақытқа жатқызуға болатын шығар. Бірақ кітап оқу ол адамның біріншіден міндеті деп ойлаймын. Мысалы мен күніне кем дегенде жоқ дегенде шаршап жұмыстан келгеннің өзінде де 2-3 бет кітап оқымасам ұйықтай алмаймын. Сол себепті ол күніне өзіме солай қойып қойғанмын. Әдетке айналған нәрсе ол кітап оқу. Кітап оқу арқылы көптеген нәрсенің дүниенің есігін ашасың ғой. Осы уақытқа дейін қанша кітаптың бетін, парақтың қайырдыңыз? Өте көп. Мен кітапханамда кітаптар бар және де оны бір екі деп санап көрмеппін. Санмен айтуы мүмкін емес. Талғат мырза, өзіңіз жазасыз ба өлең? Немесе шығарма? Өзім ақындыққа жоқпын. Бірақ кейде бір қанша дегенмен өзім әкем де әлі журналист болғанмен ақын. Кейде ақындығымыз ұстап өлең шығаратымыз бар, суырып салмағанымыз жоқ. Бірақ кейде бұл өлең шығарамын. Бірақ көбіне мен сын жанрына, қазіргі уақытта қазақ әдебиетінің сын жанры өте кенже дамып келе жатыр. Бұрыннан да кенже, қазір де кенже. Ол салаға екінің бірі бара бермейді. Осы себепті мен көбіне сын жанры болғаннан кейін оқып, сын пікір айтуға
машықтанған. Аха, сын жанры кенде дамыды дедіңіз ғой. Жүсіпбек Қорғасбектің заманында сын жанры өте кенде болған жоқ, иә? Әдеби сыншылық жанры. Сынды қазіргі таңда бір жерді дұрыстау, яки болмаса, оны түзету деп емес, құлату, сол бір бейігінен шынауға қарай құлдилату деп түсінетіндер көп. Осы тұста сын жанрының қазіргі таңда қазақ поэзиясында болсын, прозасында болсын әсері қалай? Мысалы, қазіргі уақытта әдебиет сыншысы, сыншылары Амангелді Кеңшілікұлы деген сыншы бар. Ол кісінің кітаптарын оқып, таңдай қаққаным бар. Енді мен жас сыншы болғаннан кейін мен көп оқуым керек қой. Амангелді Кеңшілікұлы мен жүрегімнен бір керемет бір орын тепкен сыншы. Вот сол кісі айтады, менің қаншама бір өлеңдерді жас жігіттер, жас ақындар, жас буындар өлең шығарады дейді. Мен сол өлеңді түзеп бір нәрсе айтатын болсам, маған кәдімгі электронный почтама жазып жіберіп, аға сіз артық кеттіңіз, неге мені сынайсыз, мен дейтін сол ақындық өнерді жақсы көремін ғой деген секілді пікір айтып, ренішін білдіреді дейді. А бірақ негізінде сын, бұл сіз өзіңіз айтпақшы, құлату емес, бұл жерде жылаған ақынды жұбату, бұл жерде көркем сөздің абай айтпақшы, бұлғаныш сөз араласқанда өлеңге. Соны тазарту деп түсінеміз сынды. Оны реніштеп қабылда болмайды. Мен сын жанрын Әлихан Бөкейханнан бері қарай оқыдым. Жалпы ендігі тұста сіз қандай шығармаларға сын жаздыңыз? Қандай қойын дәптерлеріңізде қай бір шығармалардың сыны жатыр, рецензиясы жатыр? Альбер Камюдің Бөгдесіне. Көп енді бұл әсіресе қазақ әдебиетінде Қаржаубай Омарұлының әкегіне ол жақында ғана жаздым. Төлен Әбдік шығармалары бар, Мұқағали шығармалары бар, тек проза емес, поэзияға да көп. Қадыр Мырзалиевтің өлеңдеріне сын емес, сын деп айтпайын, бір эссе жанрында жазылған шығармаларым бар. Мен өзім жалпы Ақтөбе газетіне және де көптеген сайттарда мақалаларым шығып жатыр, сын пікір жайлы өте көп. Әсіз соңғы жазылған осылар, соңғы жазылғандары осылар. Енді жалпы кез келген кітапханаға барсақ, қалың оқырмандарға мына бір 100 кітапты, мына бір 100 роман ұсынамыз деген сынды дүниелер көріп жатамыз ғой. Өзіңізден енді Нұрлыбек мырза, көп кітап оқитын адам ретінде жалпы қандай кітап ұсынасыз, мысалы кітап оқысы келетін жанға? Қазіргі уақытта мен көбіне қазақ әдебиетінен Төлен Әбдіктің шығармаларын оқуға кеңес беремін. Себебі Төлен Әбдіктің шығармалары өзге шығармамен салыстырған кезде бір психологиялық жағынан ерекше әсер беретін ақиқат. Оң қолынан бастап, біз үшеу едік болсын, қайсысы болса да. Мысалға Тозақ оттары жымыңдайды деген секілді шығармаларын оқуға кеңес беремін. Одан кейін Қаржаубай Омарұлы деген жазушы бар. Тілі өте жатық, шебер. Сол кісінің әке деген қазіргі уақытта әкенің рөлі қандай семьяда, әкенің мейірімділігі жетіспей жатыр деген тақырыпта керемет бір туынды болады оқса. Ұсынатын көп енді осылар. Оқырман қауым таңдап, талдап оқу керек дейді. Бүгінгі таңда оқырман қауымының сұранысы туралы да сөз қозғайықшы. Көпшілік қауым қазіргі таңда оқырман сұранысына байланысты өнім шығарып жатырмыз деп әйтеуір құтылып кетіп жатады. Дегенмен де сапасыз, сынға да жарымайтын кітаптар көп деп жатады. Сол туралы пікіріңіз? Қазіргі уақытта бұл ақындық, бұл өнер. Жазушылық та бұл үлкен өнер, онымен ойнауға болмайды деп ойлаймын. Бір-екі бір өлеңін шығарып, халыққа танымал болса, одан кейін мен ақынмын деп халықты алдаудың қажеті жоқ. Осы себепті менше өзіңе лайықты болсаң көп ізденіп, халықты емес, бірінші өзіңді емес, өнерді құрметтеп, тиісті деңгейде шығармашылықпен айналысқан дұрыс деп ойлаймын. Нұрлыбек мырза, енді арнайы уақыт бөліп келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Жетіп жатқан жетістіктеріңізге тек қана үлес қосыла берсін деген тілек ниеттейміз.